Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда аялдама маңындағы асфальт жол опырылып түсті. Бұған не себеп? Арнамыздың тілшілері анықтады. Өткен сенбі күні жезқазғандықтар кеншілер мен байытушылардың кәсіби мерекесін атап өтті. Айтулы шараға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысып қайтты. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кіріс департаментінің экономикалық тергеу қызметі жыл басынан бері 54 мемлекет қаржысын жымқыру фактісін анықтаған. Оның басым бөлігі мемлекеттік сатып алу аясында болып отыр. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыда соңғы екі аптадан бері жауған жаңбырға қаланың асфальт жолдары төтеп бере алмай, бірінен соң бірі опырылып жатыр. Ал кеше қоғамдық көлік күтіп тұрған кісі қарасы қалың аялдамада жол тіпті қағайырылған. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеген, ал жергілікті жауаптылар апаттардың әлі де қайталануы мүмкін дейді. Су жаңа жолдың санаулы секундтарда аяқ алып жүргісіз жағдайға жеткеніне тұрғындар да сен алар емес. Қаланың басты кәріз құбырының бөлігі тозып, кесірінен аялдама маңында терендігі 4 метр шұңқыр пайда болған. Енді біраз уақытқа дейін жаяу жүргіншілер мен қоғамдық көлік жүргізушілері бұл араға аттап баспайтын болды. И в это время они обернулись на то, что сильный грохот. Когда они обернулись, они увидели яму. Вот час назад появилась дырка. На остановке вроде бы были больше часа назад, все нормально было. Все. Апат салдарын жоюға кіріскен мамандар лешала қауіпті аймаққа жол белгілері мен қоршауларды қойыпты. Тіпті аялдамаға жақын маңға уақытша павильонда орнатқан. Ал шелектеп жауған жауынға қазынаның миллиондаған ақшасына жөнделген Майғұдық ықшамауданының жолдарда шыдас бермей жатыр. Жаңбыр суынан пайда болған мына көлшіктерде жүргізушілер көліктерін зақымдағаны былай тұрсын, мемлекеттік нөмірлерінде жоғалтып әлек. У меня вот там пол машины в воде. Шұңқырдың бар екенін білмедім. Жарты көлігім суға түсіп кетті. Әрең шықтым. Енді қарасам, нөмірім жоқ. Ал әкімдіктегілер жолдардың қирауы жаңбыр суынан болғанын айтады. Әсіресе онсыз да ширек ғасырдан бері жөндеу көрмеген кәрі жүйесін екі аптадан бері нөсерлете жауған жаңбыр тіптен жарамсыз етті дейді. Өйткені ағынды сулары диаметрі 1000 мм, ұзындығы 9,2 шаршы метр болатын темір бетон құбырына құйылады екен. Жұмыс біткен соң жол жабындысы абаттандыру жұмыстары бәрі толықтай жүргізіледі. Мерзімі жобасы осы жұманың аяғында бәрі толықтай аяқталады деп ойлап отырмыз. Мамандар апаттардың әлі де қайталануын жасырмай отыр. Өйткені 1962 жылдан бері жөндеу көрмеген кәріз құбырлар қала бойынша жетіп артылады дейді. Сондықтан қазір қауіпті аймақтар анықталу үстінде. Рамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған қаласының тұрғындары металлургтер мен кен байытушылардың кәсіби мерекесін атап өтті. Қазыналы өлкенің экономикалық өсімі мен халықтың тұрмыс тіршілігі кен орындарының жұмысымен тікелей байланысты. Мерекелік шараларға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысты. Жұмыс сапары барысында аймақ басшысы металлургия саласының ардагерлері мен үздіктерін марапаттады. Металлургтер мен кен байытушылардың кәсіби мерекесін Жезқазған қаласының халқы кең көлемде тойлайды. Әдеттегідей мерекелік шара Қазақтың тұңғыш академигі Қаныш Имантайұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Нұрмұхамбет Әбдібеков бастаған басшылықтың өкілдері мен аталмыш саланың ардагерлері ғалымның рухына тағзым етті. Бұдан кейін салтанатты шара Серке Қожаңқұлов атындағы музыкалық драма театрының ғимаратында жалғасты. Алғашқылардың бірі болып жезқазғандықтарды облыс әкімі құттықтады. Металлург өте жауапты және құрметті мамандық. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің еңбек жолын теміртау металлургия комбинатында болат қорытушы болып бастағанын сіздер жақсы білесіздер. Сондықтан елбасымыз металлургия саласын одан әрі дамытуға үлкен көңіл бөліп келе жатыр. Баршаңызды осы мерекемен құттықтаймын. Шара барысында облыс әкімі құрмет грамотасы мен металлургия саласының ардагерлері мен үздік қызметкерлерді марапаттады. Жиынға Қазақмыс корпорациясының басқармасының төрағасы Бақтияр Қырықпышев та қатысты. Жезған Сәтпаев жерін қазба
байлықтарымызға, балысарымызға айналдырып, отырған сіздердің бекеріңізге мақтанышпен айтамыз. Бүгін күні қазақ мыс компаниясын алға қойған тапсырмалар, өндірістік көрсеткіштерін күнделікті жауапкершілікпен орындап, отырған сіздердің еңбектеріңіз үшін үлкен рахмет. Басқосу соңы мәдени бағдарламаға ұласты. Мерекелік кештің соңы шаһар стадионында өткен отандық және ресей эстрадасының жұлдыздарының қатысуымен өткен ауқымды концертпен аяқталды. Айдар Дәуренұлы, Алмас Мұсабеков, Арман Нартай бірінші қараған телеарнасы. Қарағанды облысы қысқы жылу маусымына 60%-ға дайын. Жөндеу жұмыстары науқанына 45 миллиардқа жуық ақша бөлінген. Бүгінде 30 жергілікті жылу қазандықтары, 38 шақырымға жуық жылу құбырлары және 50 шақырымға жуық су және кәріз құбырлары. 2000-ға жуық электр желілері мен 465 электр станциялары жөндеуден өткен. Бұл туралы бүгін аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалық етуімен өткен жиында белгілі болды. Ағымдағы жылы 8 жылу электр станциясына жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. 29 қазандық пен 21 турбина аталмыш жөндеу жұмыстарының шеңберіне кіреді. Облыстық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасының басшысы Қайрат Бегімовтің айтуынша, барлық жұмыстар кестеге сәйкес жүргізілуде. Сондықтан әлеуметтік мәдени нысандардың қысқа дайындығы қазірдің өзінде 60%-ды құрап отыр. Дайындық актілері бойынша қысқы мерзімге 513 білім беру нысаны, яғни 66%, 182 денсаулық сақтау нысаны, 68%, 168 мәдени нысан, 69%, 24 спорттық нысан, 60%, және 3588 көпқабатты тұрғын үй, 53% дайын. Бүгінде мемлекеттік ұйымдар қысқа жылу маусымына отын сатып алуды бастап кеткен. Мемлекеттік мекемелерде жылдатын жылу қазандықтары үшін 50 мың тоннадан астам көмір жеткізілген. 15-ші қыркүйекте қазандықтарға отын сатып алу толығымен аяқталады. Жергілікті жылыту қазандықтарындағы отындық қор көлемі де ұлғаюда. Саран қаласы мен Ақтас елді мекенінде нұрлы жол бағдарламасы бойынша құны 580 миллион теңге болатын күштілігі 11,2 гигакалориялы жергілікті қазандықтар құрылысын жоспарлануда. Ағымдағы жылы бизнес жол картасы аясында жалпы ұзындығы 1,8 шақырым болатын Ермеков көшесінің бойындағы жылу желілерінің құрылысы жобасы жүзеге асырылуда. Десе де Саран қаласының тұрғындары биыл жылусыз қалуы мүмкін. Себебі осыдан бірнеше жыл бұрын жаңадан салынып, құрылысы аяқталмай қалған жылыту ошағының мәселесі әлі өткір күйде тұр. Саран қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімі мен мердігер компанияның арасындағы дау жанжал бітер емес. Қазір істі сот орындарының өкілдері қарап жатыр. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бұл істі бақылауда ұстауды тапсырды. Көпқабатты тұрғын үйлерді әлеуметтік маңызы бар нысандарды және мекемелерді күскі қызғы жылу маусымына дайындық барысын қадағалауды күшейту тапсырамын. 15-ші қыркүйекке дейін аталған мекемелерді отынмен қамтамасыз ету мәселесі толығымен аяқталсын. Және осыған жауап беретін қызметкерлер басқарма басшысы атқарылған жұмыстарды қатаң бақылауға алсын. Сондай-ақ ағымдағы жылы 1,5 миллиардтан астам қаржы жұмсалған су тарту және сумен қамтамасыз ету жүйесінің қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталмақ. Жыл соңына дейін 8 шақырым су құбырлары тартылып, жөндеу жұмысы мәреге жетеді. Меруерт Балкиева, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай журналистер түрлі мекемелерді аралады. Оның ішінде Теміртаудағы гранит өндірістік кешенінде бар. Шеберханада тәулігіне 100 шаршы метр өнім өндіріледі. Шеберхананың өнімдері экспоға ұсынылған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Гранит өндірістік кешені 1991 жылдан бері жұмыс істеуде. Онда 40-тың айналасында адам еңбек етеді. Өндірістік шикізат Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Қытайдан алынады. Шеберхана өнімдері гранит, мрамор және гранит тектес асыл тастардан жасалады. Сапалы гранит өнімдерін шығаратын компания Қарағандыда жалғыз. Ал тауарлары Қазақстан, Ресейге сатылады.
Пилим камень, делаем из него очень красивый. Дертастарды кесіп, өңдейміз, үйлерге, дүкендерге қажетті тапсырыстар қабылдаймыз. Ескерткіштер немесе тастардан не дайындауға болады, соның бәрінен шеберлер әсем дүние жасап береді. Компания 20 жылдан бері белсенді қызмет атқарып келеді. Өндірістік кешен тастармен жұмыс істеуде үлкен тәжірибесі бар. Тұтынушылардың да сұранысын қанағаттандырып, өңірдегі бірден бір кәсіпорынға айналған. Бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы аясында кесу және өңдеу жабдығын алды. Нәтижесінде 20 адамның жұмыс орны сақталып, 3 маман жұмысқа қабылданған. Шеберхана Экспо көрмесіне қатысуға дайындалуда. Онда Ресей мен Қазақстаннан алынатын шикізаттан жасалған өнімдер жіберілмек. Шеберханада жүргіншілер жолына төселетін плиткалар дайындалады. Сондай-ақ фибробетоннан және пенополистиролдан құрылыс блоктарын шығарады. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Алматы облысында Жоңғария 2016 туристік саяхатшылар тобының мүшесі 17 жастағы қарағандылық мерт болды. Қайғылы оқиға Жоңғар Алатауында болған. Саяхатшы Қасқабұлақ өзеніндегі өткелден өту кезінде жолдағы бөренеге сүрініп кетіп, сақтандыру белдігіне асылып қалған. Оқиға шілденің 23-інде орын алған. Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті оқиға барысында тікұшақ пен жедел құтқару жасағын полицейлер мен апаттық медицина орталығының мамандарын жұмылдырған. Шілденің 21 күні мәйіт Талдықорғанға жеткізілді. Жас жігіт Қарағанды техникалық колледжінің студенті, облыстық туристік клубтың мүшесі. Туристік клубтың директоры Сергей Кустановтың айтуынша, жеткіншек тауда жүруге біраз дайындалған. Бірнеше спорттық саяхаттардан да тәжірибесі болатын. Мы считаем, что это несчастный случай. Біз әрине қайғылы оқиғаға күйінеміз. Ол азаматтың туысқандарына, жақындарына, достарына көңіл айтамыз. Бұл жағдай бізде алғаш рет болып отыр. Спорттық саяхат қауіпті болғандықтан жастарды үйретуден талмаймыз. Шілденің 15-30 аралығында Жоңғар Алатауының орта тұсында тауда және жазықалаңда республикалық турияда өтіп жатыр. Туриядағы қатысушы 4 адамнан құралған саяхатшылар командасы күрделі жол бағытына тап болыпты. Өзеннен өтеміздеп жүргенде жолдастарынан қапыда айырылып қалған. Әзірге жас жігіттің мәйіті Талдықорғанда қалды. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қарағандыда өрт құтқару спорты бойынша Қазақстан Республикасының жазғы чемпионат аяқталды. Халықаралық санаттағы 4 төреші, ұлттық санаттағы 2 және өрт сөндіру құтқару спорты бойынша 28 төрешіден құралған бригада ең мықты командаларды анықтады. Астана және оңтүстік Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті командалары өрт құтқару спорты бойынша ел чемпионатының жеңімпаздары атанды. Астана қаласының төтенше жағдай департаменті командасы өрт құтқару спорты бойынша ерлер арасындағы 23-ші жазғы чемпионатының жеңімпазы атанса, аталмыш сайыста 2-ші орынды алматылықтар қанжығасына байлады. Ал ақмолалық төтеншеліктер 3-ші орынға табан тіреді. Сондай-ақ әйелдер арасындағы өрт құтқару спорты бойынша оңтүстік Қазақстан облысының құрамасы жеңіске жетті. 2-ші орынды Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті командасы иеленді, және Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті командасы үштік қатарына енді. Республикалық өрт құтқару спорты бойынша Қазақстан Республикасының чемпионатын жоғары кәсіби деңгейде ұйымдастырған үшін облыстық төтенше жағдайлар басшылығы мен мамандарына Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильиннің алғыс хаттары табыс етілді. Мемлекет қаржысын қалтаға басу тыйылмай отыр. Соңғы жарты жылда экономикалық тергеу қызметінің мамандары мемлекеттің мүлкіне қол сұққан 54 фактін анықтаған. Олардың басым бөлігі мемлекеттік сатып алулар мен әлеуметтік сақтандыру саласы болып отыр. Қазына қаржысына қол созып, айылын жимайтындар 50 миллион теңгені қалтаға басқан. Ал туысы қайтыс болған қарағандылық тұрғын 11 жыл бойы оның зейнетақысын алып келген. Жалған кәсіпкерлікпен айналысушылар мен алаяқтық істер туралы экономикалық тергеу қызметінің мамандары жариялады. Мемлекет қаржысын жымқырған 54 факті бойынша қозғалған 49 қылмыстық іс сотқа жіберілді. Келтірілген шығындардың тек 18 миллион ғана өтеліп алынды. Қазір тергеу істері жалғастырылуда. Мамандардың айтуы бойынша бұндай қылмыстық істер әсіресе құрылыс саласы бойынша көптеп орын алады екен. Мәселен, бір ғана жеке кәсіпкер 28 мемлекеттік құрылымдардағы мемлекеттік сатып алуларға қатыса отырып, барлық 28 нысан бойынша атқарылған жұмыстардың жалған актілерін жасап, оларға қол қойған. Аталмыш актілер
тексерулердин нәтижесинде 26 миллион тенге бюджет каражаты алдын ала берилген есепшоттарга аударылган. Жөндөө жумуштарын жүргүзүү үчүн мемлекеттик сатып алууларга катышкан жалган кәсипкерлер келисим шартка кол коюп, кажетти акча аударылгандан кийин каржына калтага басып тайып турган. Схема преступления, она в принципе у всех. Барлык кылмыстык аракеттердин кестеси өтө карапайым. Кужаттар көрсөтүлгөн тулгалар өздөрүнүн немесе жеке кәсипкердин бөгде адамдардын атынан тиркелип, мемлекеттик сатып алуулардын электронду порталына төмөндөтүлгөн бага сунуштарын чыгарып отурган. Арам пигылдарын жүзөгө ашыруу үчүн жалган кәсипкерликтен айналышуучулар мемлекеттик сатып алууларда лоттон утуп алуу үчүн баганы адей төмөндөтөт. Заңнамага сәйкес эң төмөн бага усунган кәсипкер жеңимпаз болуп табылат. Мамандар әлеуметтік сақтандыру саласында да мемлекет қаржысын жымқырудың тыйылмай отырғандығын айтады. Экономикалық тергеу қызметінің мамандары Қарағандыда осындай 15 фактіні анықтаған. Қылмыстық істің басты фигуранттары бала күтіміне байланысты жалған еңбек демалысына шыққан жүкті әйелдер болып отыр. Жалған құжаттар жасату арқылы олар 1 миллион теңге көлемінде болашақ сәбилерге берілетін бір реттік өтемақыға ие болған. Әйелдерге жалған құжаттар тізімін жасауға ортақ таныстары көмектескен. Мемлекеттік өтемақы төлеу орталығының мамандары жалған құжаттардан күдіктенбес үшін тіпті жүкті әйелдердің әлеуметтік және зейнетақы төлемдерінде ай сайын уақытында бірақ көп мөлшермен аударып отырған. Тапсырылған құжаттар мен барлық төлемақылардың толығымен болуы орталық мамандарының еш күмәнін тудырмаған. Сондықтан әрбір әйелге босанғанға дейінгі берілетін бір мезгілдік өтемақы ретінде 1 миллионнан берілген. Около 2 миллионов и выше. Олардың арасында тіпті 2 миллион алған әйелдер де бар. Егер де бір адам ғана осындай сома алса, онда тергеу орындарының мамандары ешқандай да күмән келтірмесе. Ал 15 қылмыстық істегеніміз өте үлкен. Өздеріңіз есептей беріңіздер. Әрбір қалада, әрбір облыста, әрбір ауданда осындай қылмыстық істер орын алып жатса, бұл мемлекетке келетін үлкен шығын болмақ. Қазір бұл істердің барлығына да тергеу жүргізіліп жатыр. Бұл тек біздің анықтағандарымыз ғана. Мемлекетке келтірілген шығындар бұнымен біткен жоқ. Мамандардың айтуынша, зейнетақы алаяқтары бұдан да жаман. Себебі көп жағдайда тұрғындар туыстарының қайтыс болғандығы туралы анықтама өткізбейді және зейнетақы төлеу орталығына ешқандай да хабарлама бермейді. Өткен жылы туысы қайтыс болған қарағандылық тұрғынның 11 жыл бойы оның зейнетақысын алып келгендігі анықталған. Қазір тергеу істері жалғастырылуда. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында, тұрғындар мен құқық қорғау органдарының өкілдерінің арасындағы байланысты нығайту, қоғамда тәртіпті қамтамасыз ету. Осындай мақсатпен ішкі істер департаментінің басшысы есептік кездесу өткізді. Алғаш болып ішкі істер басқармасының басшысымен Жезқазған Сәтбаев қалаларының тұрғындары кездесті. Жезқазған қаласында қоғамдық орындарда және жасөспірімдер арасында орын алатын қылмыстардың азайғаны туралы Жезқазған қаласының ішкі істер басқармасының басшысы мәлімдеді. Жалпы алғанда қалада қылмыс көрсеткіші өткен жылға қарағанда биыл азайған. Жалпы алғанда қазіргі уақытта қалада қылмыстан азайып келе жатыр. Әсіресе жасөспірімдер арасында орын алатын құқық бұзушылық біраз деңгейге азайды. 2016 жылдың бірінші жартысында қалада қылмыс саны 26.8%-ға төмендеген. Кездесуге қатысқандар тікелей ішкі істер департаментінің басшысына өз сұрақтарын қойды. Тұрғындарды мазалаған сұрақ жергілікті елдің қауіпсіздігі туралы болды. Кездесуге келген жергілікті халық экстремизм мәселесінде талқыға салды. И вот у нас рядом дом стоит, 146-й, да, кафе, старца. И вот они там собираются. Я так вот смотрю, они постоянно ходят. Вот это вопрос. Стоят ли на учете, какие они, тихие, не тихие, кому ли отказывают? Угонщик, спецорган, спецслужба, они отдельно работают. Мы отдельно работаем. Какие мероприятия проводим? Это не единый шаг, а? Это секреты. Ну, есть подучетный элемент, здесь есть, у нас учет есть, учет ведется. По каждому, как вы сказали, салату и подучетнику, мы оперативные мероприятия. Все движения контролируются. Есть моменты, но ситуация стабильно контролируется. Там без вот, жұмыс істеп жатырмыз,
бойынша ситуация бақылауда. Тұрғындар генерал Жаппаровтың назарын ашылмай қалған көп уақытқа созылып кеткен қылмыстарға аударды. Ішкі істер департаментінің басшысы жергілікті халыққа осы мәселені жеке өз қадағалауына алатынын жеткізді. Осы кездесуге Жезқазған қаласының әкімі Батырлан Ахметов пен Сәтбаев қаласының басшысы Асқар Идрисов та қатысты. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.